Биыл өңірде жол салу жөндеу жұмысы жалғасады. Бұл туралы облыстық мәслихаттағы тұрақты комиссияның отырысында айтылды. Қала әкімі Асхат Шахаровтың мәліметінше, биыл жалпы ұзындығы шамамен 6 шақырым болатын жаңа жол салынады. Тағы 12 шақырымдық жол жаңартылады. Барлығы 45 көшеде жөндеу жұмысы жүргізілмек. Қалалық жолдарды жөндеуге және салуға 9 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалмақ. Ал облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің бастығы Айбек Қайырдың айтуынша, өңірде 96 жобаны іске асыруға 14 миллиард теңгеден астам қаржы қарастырылған. Тұрақты комиссия отырысында облыстық құрылыс, сәулет және қала құрылысы бөлімінің бастығы Нағымжан Алдияров тұрғын үй құрылысына тоқталды. Биыл алғашқы 90-да 170 мың шаршы метр тұрғын үй қолданысқа берілген. Жыл соңына дейін құны 23 миллиард теңгені құрайтын 175 жобаны жүзеге асыру жоспарланып отыр. Баяндамашылардың таңдаған депутаттар қаржыны мақсатты және уақытылы жұмсауды бақылауды, автомобиль жолдарын жөндеу жұмысын уақытылы орындауды тапсырды.